Ой алла, зорға дегенде келдік ай, Бәйтерек салтанат сарайы таңертең 8:30-дан бері, 1:30 бері кетіп жатырмыз. Ақ жеңешелер, айналайын, қадамдарыңыз құтты болсын ал. Сәке, бас құда, айналайын, міне, нағашысы, Ғалымбек міне досым, жауғаш шеркес. Мына бала үйленіп жатқан. Мынау бәрін білдірген. Міне бәріміз өшіп кетіп жатырмыз ал. Құдай бұйыртса, уже сигнал келді. Бұйыртса, әуел алла, абыройменен шаруамызды атқарайық, оңынан үйлестіріп. Анау видео айтады екен да, оңай барып ауыр қайтыңдар деп та. Ауыр деген не сонда? Жеңіл барып ауыр қайтыңдар. Сонда ауыр деген клем подаркалар ғой да, қаржыңдардың да. Ал, бисмилля. Біздер енді алыстан келіп отырғаннан кейін, қазір тойханада мынадай киіз үй жайып, осы жерге бізге дастархан жайып күтіп алды құдаларды. Құдалар өзінің бұйымтайын айтты, батасын берді. Осы Табын ауылының үлкендері дәмауыз тигізді, ақтан, бауырсақтан дәмауыз тиді. Енді жеңгелер жағы қыздың құлағына сырға салып, ары қарай дәстүріміз жалғасып жатыр. Міне біз құда түсіп келгендей болдық, құдай қонақ болып, енді сырға салып жатыр. Одан кейін тағы батасын бергеннен кейін жастарымыздың ары қарай келініміздің ұзатылу тойы басталмақ. Яғни біз бұрын алыстан келгеннен кейін, уақыт жағы тапшы тығыз болғаннан кейін осындай дәстүрді бәрін біріктіріп жасап жатқан жайы бар. Табын ауылы той құтты болсын. Міне қазір қызымызға сырға салу рәсімі өтіп жатыр. Өзім шынымды айтайын, кәдімгідей қатты уайымдап переживать етіп жүрдім. Өзімнің балам үйленіп жатқан сияқты бір керемет сезімдеміз, жалпы тамаша. Адил мен салтанаттың қуанышына, осы қуанышты бірге бөлісейік деп келдік. Өздеріңіз біліп отырсыздар, той құтты болсын. Үкі тағу, сырға тағу қыздарымыздың ұзату тойы құтты болсын. Біздер енді мына жерде Адилдің жеңгелері салтанат қызымыздың құлағына сырғасын, үкісін таққалы келдік. Жалпы қазақта өздеріңіз білесіздер, қыз деген қызыл алтын демекші, қазақтың салт дәстүрін, әдет ғұрпын сақтап, сол негізде енді осы қызымыз біздің әулетке, Шеркештер әулетіне инабатты, ибалы келін болсын демекшіміз. Жалпы ата-ананың өмірде өсіріп, өндіріп, ержеткеннен кейін қыз баланың енді ұзатылу тойы, сондықтан да енді тек жастар бақытты болсын. Ал сіздердің өздеріңіздің рұқсаттарыңызбен қызымызға сырға саламыз. Ал бұйыртса, келініміз келе жатыр, құлағына сырға саламыз. Неге шапала құрмайсыздар? Тенеген ал. Söyledikке alып келген арнайы сый құрметтеріңіз болса атап өтуге болады. Сосын құдағайлар жағынан атап өтуге болады және арнайы алып келген өздерінің бір керемет сый құрметін осы жерде құдалар қауымы атап өтсе деген ниетіміз бар ал. Кәнекей.
Келіңіздер. Келіңіз. Әжелеріміз маңдайынан сүйіп, қызының бетінен сүйіп. Биені 5 бүктеп, түйені 4 бүктеп алып келген сый құрметтері бала. Ал осы әулетке мұнда үй биік болсын, іші шыршақты болсын, әжелердің батасы. Екі жақтан қуанышты келінген бала болсын. Құдалар сізге де қош келдіңіз келі Маңғыстауға. Құттыға қадамыңыз құтты болсын. Өмір жастарыңыз ұзақ болып, балдарыңыз қызықтап, осындай жақсы күндерді кездесуге несіп етсін. Тойыңыз тойласын. Аумин. Біздің алып келген дәмдеріміз осы әулетке. Рахмет, енді жыламаңыздар, апалар. Сәлем бер. Қызды қимайын түсінеміз, бірақ қыз кеткенге жыламау керек. Қыз кетпей одап қалса, действительно жылағанның көзі болады. Ең бастысы өзінің бақытын тапты, бір-бірін қалады, бақытты баянды ғұмыр кешсін. Ал қызымызды шығарып салыңыздар, осы жерде салтанатты кешімізге дайындайық. Олай болса, құрметті ағайындар, дастарханның басында төрлетпестен бұрын, алып келген дәмді көпшілікке бөлесіздер ме, апалар? Бұның өзі қазір әдемі бір бөлмейсіздер ме? Осындай керемет тойханада бұйыртса, ұзату тойымыз болады. Ал, енді қызымызды көру үшін бірінші әдемілеп келген жаңа құдалардан 2 жеңгесіне 2 емес, тіпті 4 жеңгесіне Күйеу бала, әділ. Молодец. Төрімізден орын алыңыздар, қуанышыңыз құтты болсын. Енді әдемілеп бүгінгі мереке, бүгінгі салтанатты кешімізді бастамастан бұрын осындай керемет келген Құдай қонақтарымыз не үшін келді, не мақсатта келді, соны бір әдемілеп сондай ой айтып біздерге келді. Біздер енді бәрін естіп, өздеріміз бәріміз батыс Қазақстан адамдарымыз қуанып, сондай